Бүгінгі жиында жастарға үлгі боларлық мамандар отыр. Құрметті жас достар, біз жоғары жылдамдықтар, IT технологиялар және жасанды интеллект дәуірінде өмір сүріп жатырмыз. Сіздердің басқы мақсаттарыңыз уақытпен бірге қадам басу. Жаңа білім мен дағдыларды меңгеріп, болашақтың мамандықтарын игеру, адамдар бір-біріне ақылмен озады, ал адал еңбегімен бағаланады. Сондықтан озық та абыройлы болыңыздар. Развитие энергетики региона. Общий годовой стаж династии составляет 86 лет. Из которых 12 родному предприятию. Это настоящий мастер своего дела. 2 жылдың ішінде ол нағыз кәсіби маман ретінде танылды. Биылғы мемлекет басшысының жариялауымен биылғы жыл жұмысшы мамандықтар жылы деп жарияланды. Сондықтан біздің еліміздегі техникалық және кәсіптік білім беру саласына бір үлкен бір серпін бергендей. Жыл сайын техникалық және кәсіптік білім беру орындарына мемлекеттік тапсырыс саны артып келе жатыр. Биыл 7130 орын бөлінді бұл мақсатта. Біз колледжге сапалы білім, сонымен қатар колледждерде оқыту мен тәрбиені, оқыту мен практиканы қатар алып жүреді. Горцвет ЛТД жұмысында істегеніме 5 жылдан астам уақыт болды. Соның ішінде осы еңбегіме орай жұмыс ұйымы мені осындай әкім атынан мадақтама қағазын беруге ұсыныс білдірген екен. Соның үшін мен өзім разымын, алғыс білдіремін бәріне.